сирияның хан шейхун қаласында зарин немесе оған ұқсас улы газ қолданылған бұл туралы химиялық қаруға тыйым салу жөніндегі ұйым баяндамасында жазылған ұйым өкілдері шабуыл кезінде көз жұмған марқұмдардың биоматериалдарын зерттей отырып осындай қорытындыға келді ауруханада емдом қабылдап жатқан науқастарды тексеру нәтижелері де осыған саяды айта кеткен жөн ші сәуірде сирия оппозициясы хан шейхун қаласында химиялық қару қолданып салдарынан 80-нен астам адамның көз жұмғанын хабарлаған олар шаб болды үкімет жасағының ұйымдастырғанын айтқан алайда ресми дамаск мұның бәрін жоққа шығарып отыр артынша жетінші сәуірге қараған түні ақш әскері сирияның шайрат әскери базасын зымыранмен атқылаған ақ үй өкілдері бұл химиялық қару қолдану үшін жауап ретінде жасалғанын айтып отыр